Демалыс күндері солтүстік қазақстандық күш құрылымдар арасында шағын футболдан жарыс өтті. Сайысқа 12 команда қатысты. Спорттық іс-шараны ішкі істер департаменті осыдан 4 жыл бұрын қылмыскерді ұстау кезінде қаза тапқан тараздық әріптестері Ғазиз Байтасовтың құрметіне арнаған. Толығырақ тілшіміз жалғастырады. Ғазиз Байтасовтың ерлігі елдің есінде. Жамбыл облысы ішкі істер департаментінің взвод командирі 2011 жылдың қарашасында террористерді құрықтау бойынша жедел операцияны орындау кезінде қаза тапты. Ол қылмыскердің қолында жарылғыш зат бар екен байқап қалған. Дәл осы сәтте қала тұрғындарына қауіп төнгенін сезген ол қанішерді кеудесімен жауып мерт болады. Бүгінде ел үшін ерлікпен көз жұмған Ғазиз Байтасовты солтүстік қазақстандық әріптестер де еске алып тұрады. Бұл жарысты біз Жамбыл облысының тумасы халық қаһарманы атағын иеленген полиция капитаны Ғазиз Байтасовқа арнап отырмыз. Әріптесіміздің ерлігін біздің полицейлер жақсы біледі. Бүгінде бізде жас мамандар көп. Соларға үлгі тұтар азаматтың бірі осы кісі. Осыған орай командалар құрып шағын футболдан жарыс өткізуді жөн көрдік. Ұжым болып халық қаһарманын еске алдық. Бұл біздің ортақ азаматтық парызымыз. Бүгінгі жиынға Ғазиз Байтасовтың жары Гүлжанар мен кіші ұлы Әділжан да келген. 2000 шақырым жол жүріп келген олар солтүстік қазақстандықтарға ыстық ықыластары үшін ризашылықтарын білдірді. Сіздердің шақырғандарыңызға үлкен рахмет. Ғазизді еске алып, бүгін Ғазизға тағзым етіп, өзінің коллегалары ғой, бәрі естеріне алып, бүгін осындай турнир өткізіп жатыр. Ғазиздің өзі де спортпен шұғылданатын. Бүгін доп тебуге барлығы 12 команда жиналды. Ойынды салтанатты түрде Ғазиз Байтасовтың 7 жасар ұлы Әділжан ашты. Сонымен ойын басталды. Алаңға алғашқы болып ішкі істер және қылмыстық атқару жүйесі департаментінің қызметкерлері шықты. Екі жақтың да ойыншылары мықты дайындалғаны көрініп тұр. Бірақ алаңда аса басымдылықты көк киімдегі спортшылар танытты. Есепті бірінші ашқанда ішкі істер департаментінің командасы, бірақ қарсыластар да қарап жатпады. Қақпаға соғылған голдың есебін теңестіріп үлгерді. Дегенмен көп киімдегілер өздерін ұтуға жол бермеді. Осылайша бірінші ойында ішкі істер департаментінің құрамасы алға шықты. Өзге командаларды аталмыш сында сүрінбей жеңіс тұғырына шығатындарына сенімді. Для нашего департамента честь выступать на этом. Біздің құрама үшін бұл ойында өнер көрсету үлкен мәртебе. Батыр полицейдің құрметіне арналған жарысқа командалардың жоғары дайындықпен келгендері байқалып тұр. Бірақ мемлекеттік кірістер департаментінің спортшылары жеңіске жетеді деген сенімдемін. Сонымен шағын футболдан өткен жарыста ішкі істер департаментінің командасы жеңімпаз атанды. Жүлделі екінші орынды ұлттық қауіпсіздік комитетінің облыстық департаментінің құрамасы місе тұтса, үздік үштікті шекарашылар тұйықтады. Әйгерім Ержанова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.